Алдын ала сақтану – қауіпсіздік кепілі. Зілзала қаупі жағдайында күні бұрын үй ішіндегі қауіпсіз жерлерді анықтап, өзіңізге және басқа да жанұя мүшелеріне олардың жұмыс және оқу орындарынан, балабақшадан қауіпсіз жол желісін жасаңыздар. Негізгі қабырғаның қасына, қауіпсіз жерде, бұрышта, есік орнында, тірек ұстыны жанына тұрыңыз немесе ваннаға жатыңыз. Үстел немесе төсек астына жасырыныңыз, олар сізді құлайтын заттардан қорғайды. Терезелерге және ауыр жиһаз жанына жақындамаңыз. Лифтіні қолданбаңыз. Алдын ала қажетті керек жарақ салынған сөмке немесе жолқапшық дайындап қойыңыз. Оның ішіне құжаттарды, тамақ пен су қорын, дәрі дәрмек қобдишасын, қолшам және сіріңкені, жылы киім және аяқ киімді салып қойыңыз. Егер ғимарат ішінде болсаңыз, газды, суды және электр қуатын өшіріңіз. Көшеде болсаңыз, ғимараттардан және электр желілерінен қашықтау ашық орынға қарай ұмтылыңыз. Есіңізде болсын, сіздің сабыр сақтауыңыз – күтпеген апатпен күресте жетістіктің кепілі.